бақыт күні күліп тұрса басында, қызғанышта бірге жүреді қасында дейді. Мен сол қызғаныштың құрбаны болып жаздадым. Тұрсынәлі Рыскелдиевтей қаламдасымен Алтай соттасқан жазушы Досанов бүгін сот үкімімен таныстыру үшін журналистердің басын қосты. Осыдан жарты жыл бұрын оған Рыскелдиев «Тау тағысы» және «Ұлы көш» романымдағы оқиғалар мен идеяларды тұтас портреттерімді үйік шығармасына пайдаланған деп айып таққан еді. Жаңағы Сәуі Досановты жала жаққан үшін оны жалақтан жүрген газеттерде кешірім сұрасын жазбаша деген. Екінші моральдық шығыны үшін 100 000 теңге ақша төлесін деген. Мен одан 10 000 сұрағанмын осы жағда. Мен бірақ үшінші пунктыда айтқанмын, ол ақшаны мен алмаймын. Мен оны қарттар үйіне, балалар үйіне аударып беремін деген. Тірілер өз жазған шығармасын қашанда өзі қорғамақ, ал өлілер қайтпек. Талантты деген туындылар үшін талас театрларда да жүріп жатыр. Ғабит Мүсірепов атындағы өнер ордасында Пушкин, Әуезов сынды әлем классиктерінің шығармаларының авторына театр директоры айналып кеткен. Мұхтар Әуезовтің «Қара көзін» «Ай қара көз» деп Талғат теменіп қойды. Және Әуезовтің атының орнына өзінің атын қояды. Жұрттан үй алған болу керек, соңынан әйтеуір Әуезов деп қойыпты соңынан. Әуезов Талғат теменіп. Оның қандай қақысы бар? Бұл классика, қатып қалған классика. Драматург Дулат Исабеков бұл олқылықтар көптің көзінде көрінсе де, театр сыншылары шындықты айтуға келгенде ауыз ашпай қалады дейді. Себебі шын өнерге жанашырлар аз. Дарынды қаламгерлердің туындысына телеавтор болуды бастаған президент Назарбаев дейді қаламгерлер. 2006 жылы Қалдаяқов әнін жазған Жұмекен ақынның «Менің Қазақстаным» гимнге айналғанда жаңа нұранның қос авторы пайда болды. Көп ұзамай ақ, мынау Жұмекеннің өлеңі еді ғой. Мұны сөйттіңдер, өйттіңдер, бүйттіңдер. Бұл президенттің ешқандай ақындыққа мынау гимнге қатысы жоқ қой деп шулап шығады. Жазушы біткен жағымпазға айналғанда әдеп сөзінен шыққан әдебиет ғардыңыз деген сөз ұмыт қалды деп қынжылады ақын Мырзан Кенжебай. Елбасының өзі өзгенің шығармасын өзінікі қылып жатқанда басқалар болмаса да ұқсап бағып жатыр дейді ол. Жағымпаздар жарысына түскенде біреулер келді Жұмекеннің өлеңіне келді, соны президенттің Нұрсұлтанды кіргізіп қойды соның ішіне. Бұл жерде Нұрсұлтанның Нұрекең елбасының өзі айту керек еді, айналайын мен ақын емеспін ғой, мен араластырмай ақ қойыңдаршы деу керек еді. Бірақ елбасы олай деп айта алмады, қайдан біледі, пендешілігі ма? Бұл ұят нәрсе, ол айттық, қойдық.